Армысыздар боксер жанкерлер, Сүлеймен Промоушн YouTube каналының көрермендері. Арнамызға қош келдіңіздер. Бүгінгі әңгіме боксшымыз Айдос Ербосынұлының денсаулығы жайында болмақ. Екінші орта салмақта өнер көрсететін спортшымыз WBA титулының иегері Дэвид Моррелмен болған соңғы жекпе-жегінен кейін басына дереу ота жасалған еді. Бұл туралы біз алдыңғы хабарларда айтқан болатынбыз. Алайда кеше ақшыдағы біздің компания өкілінен жағымды жаңалық келіп жетті. Оның сөзінше Айдос батырымыз жақын күндері қарқынды терапия бөлімінен қарапайым палатаға ауыстырылмақ. Себебі боксшының денсаулығы едәуір жақсарған. Айдос күннен күнге тәуір болып келеді. Есін жиып мамандардың сұрағына оңай жауап беретін жағдайға жеткен. Ал дәрігерлер мұндай ауыр отадан соң боксшының тез қарқынмен сауығып келе жатқандығы қуантарлық жағдай деп отыр. Алайда нақты болжам жасауға әлі ертерек. Айдос әлі де болса халаттардың бақылауында болмақ. Тағы бір айта кететіні, кеше Айдос Ербосынұлы 31 жасқа толды. Бір өкіншісі, батырымыз жаңа жасын аурухана төсегінде қарсы алды. Дегенмен де жоғарыда айтқанымыздай денсаулығы біраз жақсарды. Бұл Айдостың өз туған күніне жасаған ең үлкен сыйы болды. Спортшымыздың жаңа жасымен әлемнің түкпір-түкпірінен қолдаушылары және барлық қазақ жұртшылығы құттықтауда. Дегенмен қазір ең бастысы боксшымыздың денсаулығы болып отыр. Сол себепті ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтан бастап өнер адамдары, спорт саңлақтары әлемдік жұлдыздарда қалыспай Айдосқа шын жанашырлық танытып ортамызға оралуын тілеуде. Мұның өзі батырымызға күш жігер беретіні сөзсіз. Біз де ұжым атынан Айдос Ербосынұлын жаңа жасымен құттықтай отыра бүгінгі шығарылымызды аяқтаймыз. Құрметті көрермендер, біз сіздер үшін тың ақпараттар мен қызықты жаңалықтарды үнемі беріп отыруға тырысамыз. Сіздердің ой-пікірлеріңіз біз үшін өте маңызды. Сол себепті біздің арнамызға тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз. Бұл біз үшін үлкен қолдау болмақ. Алдағы күндері біз сіздерге Айдос туралы жаңалықтарды бірінші болып бөлісетін боламыз. Ендеше бізбен бірге болыңыздар.